Kadırmendi meymandar, karanızlar, tuğra osudan 43 yıl burun ya şatasbasım. Atamız ben əjemiz kol ustasıp, biz üyüb olayıqtı büyğarıp, jas bolıp, şanırağ köterip, osındağı biraz kisiler sol toyda tilek aytıp, ərine jaqsılıq tilep edinizdir. Mine tileulerinizdin qabıl bolğanı. Keşegi bozbala, keşegi boyjetken, bugün mineki ülken, salikalı ata, əjege aynaldı. Bugün taŋda atamızğa 70 dep kim aytat? Sırtınan qarasan kutlu yürüdün aynalasındağı erkek. Varayne atamızın jaqsı bolıp jürüvü, jas bolıp jürüvü, ol jarının jaqsılığı, Gülbaram anamızın enbigi deksek, bu kosup aytkanımız emes. Endi kay adamzat bolmasın, urpağı men maqtanat, bala şağası men maqtanat. Mine kösegesi kögergen, körpesi olğaygan, aharlı şaharlı bolgan bir äkemen ana bolsa, osu bizdin atamız ben äjemiz dep tolıkkanda aytalamız. Uldarınız ärine uyattı, kızlarınız kılıqtı bolıp, tek solardın ortasında baktı da bayandı ğumır keşüdü Allah sizlerge näsip etsin. Allah'a şükür. Kudaydın bergen iki oğlu, iki kızı var, kelisip beresi alğanday. Solardan tarağan mineki iki jiyeni, iki nemeresi kasında tır. Allah osu uyum birlikterinizden, ağız birlikterinizden ayırmasın. Negizi biz asavalar kavımın jumısımız toy bolğandan kiyin toydı baskaramız goy. Men jılına 100 toy baskaratın bolsam, sonun şimdi er ketkende 15'i yubiley toy boladı. Kalgan 85'i üylenü toy, tusau köser toy, şildehana toy, sündet toy boladı. Bul ne degen söz? Bul balasına toy jasap beretin äke şeşe jetkilikti. Bırak äke şeşesine toy jasap beretin bala jok degen söz. Bul kuantatın jağday emes. Al bul tusta biz erekşe maqtan alamız. Sizler balalarınızdı keremet tärbiyeledinizdir. Sebebi äke şeşelerin töbelerine köterip, osunday toy jasap berip jatkan balalardan kalay gana aynalıp ketpeysin. Bul baqıt sät. Aman jürüñizder, sau jürüñizder. Jogar şıñızdar. Apa ortağa jürüñiz. Ortağa jürüñiz. Apa mawsu. Apa maw. Atıñız kim apa? Baqıtım goy. Mına jaqqa. A, bergenniñ baqıtı goy. Keñiz, munda kelip turağañız. Mına jaqqa kelip turıñız. Baqıt apa, jasıñız neşede? Oy, oy, oy. 18'de mümkün. Koyıñız apa. Apa, mına toyğa kelgen el jurt aytatın görünet. Toy tamadağa baylanıstı dep. Мен осыған келсе қоймайым. Тойға келуін келіп алып, ішімде не бар тауып алыңдар. Менің көңілімді көтеріп алыңдар деп тымырайып отыратын қонақтан сіз сияқты билеп жүретін әжелер мың есе артық. Мына бүкіл қонаққа сізді үлгі қылайын деп тұрмын. Тойға қалай келу керек көрсетіңізші. Жаңағы биді. Ақыры 18-де екенсіз дәлелдеңіз енді. Маэстро, жібер музыка. Қараба. Оу! Қошемет бастапамызға. Көп билеуге болмайды. Шашылып қала, шаршақ боласыздар. Тойдан тоқтай, жаңа бийіңіз үшін сізге. Көргенімізге қуаныштымыз үлкендер. Дүниеге келер бір рет дария кеуде тау мүсін, құрыштан құйған құдірет, қарттарым аман саумысың дейді. Сіздер аман жүріңіздер. Сіздер бар жерде береке бар. Сіздер бар жерде тәрбие бар. Сіздер бар жерде ұят бар. Сіздер бар жерде бірлік бар. Сіздер барда ұрпақ әлде қайда ақылды болады. Бір езуі алтын, бір езуі күміс, көмейлері қазынаға толған осынау ата әжелерімізге бір қол соғып қойыңыздаршы, артық болмайды. Тағайын әжелерімізге қараңыздаршы, қандай керемет, қарасаң көзің тояды, жарасып ақ тұр. Бәрінің жаулығы қандай? Ұзын етек, кең көйлек. Әже болса осындай ақ болсын. Қазақта бір керемет сөз бар. Күз бұзылам десе қыз болам дейді. Кемпір бұзылам десе қыз болам дейді деген сөзі бар қазақтың. Мұны әжелерге бір қол соғып қоюға болады. Аман жүріңіздер. Ал ата әже көңіл күйлеріңіз қалай? Өзі той жасаған адамның санаулы ғана уайымы бар. Бұл кісілер мен өзі ертерек келіп алдым Қарағандыдан келгеннен кейін. Ертерек келдім, мен келгенде официанттармен ғана жүрдім осы жерде. Сон сағат 3 болды ау деген кезде ата мен әже келді. Ол уақытта ешкім жоқ. Со кезде атаның тарапынан бір уайым пайда болады. Құдай ай, мыналар келе ме, келмей ме деген уайым пайда болады. Қазақ өз әдетіне салып, бір сағат, бір жарым сағат өткенде лап беріп кіріп келеді. Сол кезде атамызда екінші уайым пайда болады. Құдай ай, мыналар сия ма, сиймай ма деген уайым пайда болады. Ол бәрін аман есен жайғастырып болғаннан кейін әжеміздің уайымы басталады. Суып қалмай тұрған кезде етімді тартып алсам, халқым қарны ашып қалмаса,
столдың үстіндегі ет келгенше салатын бітіп қалмаса деген вайымдар. Осының бәрінен аман есен өтіп бара жатқан сияқтымыз, тойларыңыз құтты болсын. Өстіп бір-біріңізбен жарасып, міне бәлен жыл өмір сүріп келе жатыр екенсіздер. Алла қаласа, сіздердің алтын тойларыңызды балаларыңыз, төрт құлаларыңыз тең болып, төрт жағыңызда өткізіп беруге Алла нәсіп етсін. Солай ақ болсын деген кісілер соғатын ала. Ай, бәрекет. Атаның тойы болғаннан кейін сол ата туралы бір әңгіме есіме түсіп тұр, бір қылжақ әңгіме. Баяғыда бір болған жағдай деп естейім ел арасынан. Сол атамыз ауылда бүкіл өмірін сүрген, сол өмірінде бірінші рет қалаға кепті. Қаланың үйінде не бар? Лифт деген бәле бар ғой. Ақсақал ондайды бұрын соңды көрмеген, бірінші рет көріп тұр. Подъездке кіріп келген кезде көз алдында қабырға ортасынан жарылып, арасынан саңылау пайда болады ғой. Ақсақалдың зәресі ұшады. Астағфырулла, не сұмдық мынау деп. Сөйтіп тұрған кезде қаланың бір әжесі жүгіріп барып лифтіге кіреді. Ақсақал артынан жүгіреді. Өлді-ау кемпір деп. Ақсақал жеткенше лифтінің есігі жабылады. Әже іште, ата сыртта қалады. Аң-таң боп енді не қылдым деп тұрған кезде лифт үстіге көтеріледі. Әже үстіңгі қабаттан шығады. Қырсық қылғанда лифтіге бір жас қыз мінеді. Есік жабылады, ақсақалдың алдына кеп түсет, есік ашылады. Ақсақал басын соғып қараса, ішінде әже жоқ, орында қыз тұр. Кіріп шығатын есік біреу оны өзі аңдып тұрған. Осының бәрін көріп тұрған ақсақал ішінен ойлайды дейді. Құдай, құдіреттің күшісін қара. Ауылдағы кемпірді әкеліп бір тығып алатын екен деп айтады. Сол сияқты көңіл құрғыр қашанда жас. Сондықтан да аталар, әжелер, жасым 80-де, 90-да басым ауырат, балтырым сыздайды деп денсаулыққа шағым айтып отыра бермеңіздер. Ән болса ортаға шығып билеңіздер. Би деген қимыл, ал қимылдаған кісінің қаны жүгіреді. Қаны жүгірген кісінің денсаулығы мықты болады. Осыны сіздерге әдей құлаққа қысып айтып жатқан жағдай екен кісілер. Ой, бәрекелді. Сіз қонағыңыздың ортасына жайғасуыңызға болады. Енді құрметті меймандар, тойдың батасын, бірінші дастарханның батасын алмас бұрын бір әңгіменің шеті шығып тұр. Бір ауылдың қаланың баласы ауылға кепті демалысқа. Со ауылға келген баланы қойдың кезегіне жіберіпті. Қаланың баласы қайбір қой бағады. Ен далаға апарып қойды жайып жібереді, өзі ұйқыны сілтейді ғой. Қараусыз қалғаннан кейін қозысы жас қой ауылға таңда қайтып кетеді. Қозысы өсіп қалған қой ауылға түсте қайтып кетеді. Әлгі бала ұйқыны қандырып қалған қойды ауылға кеш қайтып келеді ғой. Алдынан шыққан ақсақалдар ұрсады. Ә, бала, не мынауың? Жөндеп бақпайсың ба? Жартысы таңда келді, жартысы түсте келді. Қалғанның кешке қай бетіңмен айдап келдің деп. Сөйтсе ана балада қу тілді болса керек, ақсақалға қарап айқайлайтын көрінеді. Е, ақсақалы, айқайлай берме маған. Тойғанынша қайтарып отырдым деп айтады. Сол сияқты бүгінгі тойдан қарны тойып, қалтасы толғандар қайтып кетуді әдетке айналдырмаңыздар. Сыйлап шақырдық, Алла разы болсын, келдіңіздер. Сый қылсаң сыпыра қыл деген сөз, сіздерге де қатысы бар деген ойдамыз. Елуде ебің келмес еңкейгенмен, қыздарға қолың жетпес көркейгенмен. Келген соң 55 жас, 60 жасқа шал болып ойнайсың ғой кемпірлермен. 70-те жер таянбай тұра алмайсың, қолыңа таяқ алмай жүре алмайсың. Балаңмен кемпіріңе тілің өтпей, әңгіме көпшінде құра алмайсың. 80-де шал боларсың селкілдеген, жел соқса желмен бірге елпілдеген. Балаңмен келініңе тілің өтпей, ренжісіп отырғаның кемпірменен. 90-да шал боларсың томыртқадай, тастаған шала мүжіп омыртқадай. Өмірден өтеріңе сенгің келмес, жаныңды жазатайым бергің келмес. Келгенде жасың жүзге, жаның тәтті, қойнына қара жердің енгің келмес дейді. Осы шал ақын жырлаған 100 жасты Алла сізге бұйыртсын ата. Енді 100 жасты өзіңіз жалғыз тойламай, жарыңызбен бірге тойлаңыз. Жұп болып 100 жасаңыздар. Әрине, бір-бірлеріңізге тура осылай ғашық болып, ғасыр өмір сүріңіздер деп тіледік. Тағы да әдемі өлең жолдары бар, онда былай дейді.
Әкем біреу, анам да біреу менің. Мен жығылсам сүйенер тіреулерім, олар барда мереке, көргенімен қабақтарын шыққанын, түнергенін. Әкем білек, саусағы балалары, қан тамырмен жалғасқан аралары, ана тамыр бойымен бәріне де тіршіліктің жылуы таралады дейді. Сіздер жұп болып жүрген кезде барлық жақсылықтың басындасыздар. Және де өздеріңіз жақсы білесіздер, Нұрлан Өнербаев деген әнші орындайтын еді ғой. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды дейді. Нестеріңізде ғой? Осы әнді қостанайлық Әсия Беркенова дейтін айтыс ақыны ептеп өзгертіпті. Баласы жақсы адамдар ешқашан қартаймайды депті. Осы балаларыңыздың жақсылығының арқасында мәртебелеріңіз биіктей берсін деп тіледік. Қазақтың тағы да бір керемет сөзі бар. Балаң жақсы болса, жердің үсті жақсы, балаң жаман болса, жердің асты жақсы дейді. Сіздер осы тұрған бойда балаларыңыздың жақсылығының арқасында жердің үстінде ұялмай жүретін әке шешелердің қатарынан болыңыздар. Ата мен әжеге қол соғам десеңіздер қарсылық жоқ. Жақсы. Шаттықта.